Таң атты нұрлы жарқын таң атты алаулап жалындай. Келестің суы толқындап жатты жадырап сенің жаныңдай. Арайлым саған қараймын саған өзінде ерке сезіммен. Таң нұры менің тағдырым едің бір келем бүгін өзіңмен. Таң нұры менің тағдырым едің бір келем бүгін өзіңмен. Ассаламу алейкум қазақ елі. Мынау домбыра телеарнасы келіп, келес ауданының тарихын жаңғыртуға атсалысып отырған жағдайы бар. Бұл өте керемет нәрсе. Бұл жерде қазақтың дәстүрі, тарихы, бұл жастарға, келешек ұрпаққа үлкен мән мағынасы бар деген тілекте отырмыз. Сіздердің мақсаттарыңыз қазақтың дәстүрін жаңғырту, тарихын шығару елге. Бұл тарихы жоғалған ел мемлекет жоғалады жер бетінен. Дәстүрі кеткен ұлт бұл да кетеді. Мен осыған жүрегім жылып қуанып отырмын. Біздің мақсатымыз ұрпақтарды қазақ дәстүрін, қазақтың тарихын құлақтарына құйып, жүректеріне сіңдірту мақсатымыз. Қазақ елін жоғалтпау. Келес ауданында да көп билеріміз болған, датқаларымыз болған. Әжеміздің бір сөзінде сәт деген үлкен датқа болған екен. Екі келес бір таластан дейді екен. Қазір мына жерде әңгіде бір кезегін берейік, ауданның бір арнауын айтып. Ассаламу алейкум қазақ елі. Өткенді ұмыту өшкендік, өткенді ұлықтау өскендік дейді біздің дана қазақ. Домбыра арнасының ұжымы келіп, біздің киелі келес мекенімізді, елімізді бүкіл қазақ еліне таныстырмақ ниетте аталар мен әжелеріміздің өсиетті сөздерін алайық деп келген екен. Бұл кісілерге алғысымыз шексіз. Домбырамызды қолға алып, бір таныстырып өтейік. Киелі келес құт мекен, өзіңе деген жыр бөтен. Асан қайғы абызым табаны тиген бұл мекен. Ет жемес ешан бабамның ауылы болған бұл мекен. Жақсы менен жайсанның қауымы болған бұл мекен. Ақыны мен жыршының сауығы болған бұл мекен. Қалдыбектей ақынды тудырғанда бұл мекен. Белдерін бекіп талайдың будырғанда бұл мекен. Жарқылдап айтыс төрінде, қалықтап айтыс көгінде, абадан ақын Жарқынбек туып та өскен бұл мекен. Сарқырап ағып келестей, өзенім өткен бұл мекен. Көк майса далам қызғалдақ жайқалып өскен бұл мекен. Жырласам жырым таусылмас қойнауы толы бұл мекен. Адамдары мейірбан, еңбекшіл болған бұл мекен. Сақтаған ата дәстүрін көрнекшіл болған бұл мекен. Асан қайғы абызым, асан қайғы абызым, жырлаған мынау ағайын, екі келес бір талас балта атыған бұл мекен. Өзі бабадан қалған әдемі сөз бар, тәрбиесіз берілген білім бұл адамзаттың қашауы деген екен. Домбыра арнасының ұжымына біздің елге келген қадамдарыңыз құт болсын, алғысымыз сіздерге шексіз. Ұрпақ тәрбиесіне келетін болсақ, келіншектеріміз аладарба көтеріп кеткен кезде балдар тәрбиесіз қалды десе де болады. И сол тірлік әлі бар. Әр атана сезіну керек. Ол тәрбиелеп атқан. Артыңда не қалдырасың? Сол тәрбиелі ұрпағыңды қалдырасың. Сонымен сен өзіңнің міндетіңді атқарасың. Адамгершілігін тәрбиелеу керек. Одан кейін барып ол ғылыммен шұғылданса, ол сонда ғана одан қоғамға жақсы пайда келеді. Менің қорқатыным, кейбір қариялар айтуға ұялады, ескерту жасауға, өсиет айтуға, әртүрлі қабылдайды.
ақыл айтып атқан жастар. Енді өте қиын, бірақ күресуіміз керек. Салт дәстүрден, қазақтың тарихынан дым білмесе, оның не пайда, одан пайда болмайды. Тағы бір әңге кезек берсек. Ауызын ауызға келіп атқан, нау енді қалған қабылғайстыр. Ассаламу ағалейкім, ағайындар ай, ән салып би билейтін талайың бар ай. Әніммен өнеріммен сәлем бердім ай, жиналған осы жерге ағайындар ай. Әніммен өнеріммен сәлем бердім ай, жиналған осы жерге ағайындар ай. Аталарым ай, даналарым ай, тілегін қабыл болсын баталарың ай. Қорады үлкен кіші ақыл кеңес ай, балаға ата сөзі артық емес ай. Төрт біліп түн ұйқысын әлпештеген ай, танайдан ана сөті кетер емес ай. Төрт бөліп түн ұйқысын әлпештеген ай, танайдан ана сөті кетер емес ай. Даталарым ай, даналарым ай, тілегін қабыл болсын баталарым ай. Әкеге бала деген білекен қояй, дария айна шіркін көлеген қояй. Әке мен ананың ортасында бай, баланың ғазиз басы тұр екен қояй. Ағаларым ай, жеңгелерім ай, ешқашан тарын басын пейелдерін ай. Әпкелерім ай, жезделерім ай, осындай жиын тойда көз көргенім ай. Қашады қырды бүрсем қызыл түлкі ай, өмірде не көрмейсің тірі жүрсің ай. Өмірде мен армансыз өтер едім ай, осындай жиын тойда бірге жүрсем ай. Халқым елім ай, халқым менің ай, халқымның арқасында шалқып едім ай. Аталарым ай, даналарым ай, ол қызға қабыл болсын баталарың ай. Тілегін қабыл болсын баталарың ай. Менің орындайтын әнім «Ана қадірі» осы оңтүстіктің өңірінің термесі, ал қабыл алыңыздар. Барғылған денеңе дәрмені салдырған, ашықсаң асқа тойдырып, аңсасаң суға иқандырған, шағдайыңа қараған мейірбан бар манадан. Шаласаң көңілі жүдеген, қуансаң көңілі ай үдеген, аман болса екен деп Алладан медет сұраған, иығына міндірген алпыс екі тамырын о баста Құдай дерген. Қарыны ашып қалдау деп алдыңа тамақ үйдірген, анаңдай құбла қамқорлық
табылмас мынау дүниеден, опасыз мына дүниеде, анаң бір күн бес болса ешай. Тоғыз ай он күн көтерген, еңбегіңмен етілген, бір сен үшін қиналып мехнат тартқан төзінен, жыласаң шошып оянған мұздай да бесік таянған. Қараңғыда жыласаң жаңылмай білгені даусыңнан, жас нәресте күніңде хабардар болған сыртыңнан, мейіріміңе қандырып мейірбан бар манадан. Опасыз мына дүниеде, анаң бір өлмес болса ешай. Анасы өліп қасіретін, балдары тартпас болса ешай. Ағайының бар жерде басында тұр әр вағай, ағайының жоқ жерде шайнаулы қалар бармағың, қабырға сүйер қалғымай, ажал бір келмес болса ешай. Осыншама алғанда қара жер қойның толса ешай. Осыншама алғанда қара жер қойның толса ешай. Ассалаумағалейкум қазақ елі. Қазіргі орындайтын әнім қазақ деп жан қиған, кешегі репрессияның құрбаны болған Сәкен Сейфуллин атамыздың «Тау ішінде» әнін қабыл алыңыздар. Мен келем тау ішінде, түнделетіп аймақты күңірентіп өліңдетіп, астымдай ақ боз атын сылан қағып, жәутеңдеп құлақтары елеңдетіп, ақ боз ат менің тұлпарым, шалқыған көңілі сұңғарым, көкіре керіп жұттым мен ауаның жазғы жұпарын. Айхоу, сүмбіл шаш, тәттай сөзің қарай көзің, білгейсің келгенімді жалғыз өзің. Тәттай сөзің қарай көзің, білгейсің келгенімді жалғыз өзің. Есіп майдай жаяулатып, ырғалтып шырқат толға баяулатып, толқындай маңқо болған әнінде істеп, шығарсың кірпі қақпай ояу жатып. Ақ бұзат менің тұлпарым, шалқыған көңілі сұңғарым, көкірі керіп жұттым мен ауаның жазғы жұпарын. Айхоу, сүмбіл шаш, тәттай сөзің қарай көзің, білгейсің келгенімді жалғыз өзің. Тәттай сөзің қарай көзің, білгейсің келгенімді жалғыз өзің. Ассаламу алейкум қазақ елі, домбыра телеарнасынан келіп отыр. Бұл керемет. Мына сіздердің құрметтеріңізге менің есімім Жанайып Ғалымжан, Бауыржан Кеттебековтің сөзіне жалған бір терме орындап берейін.
жігіттер шалғандай. Жалаға қалсаң сол жаман, ішпей жемей істі болып береге қалсаң сол жаман. Ісің түсіп біреуге жалтаңдасаң сол жаман. Ағайындан дүние үшін алшақтасаң сол жаман. Ағайыннан дүние үшін алшақтасаң сол жаман. Жетілдім болдым толдым деп атанаңдай тастамай, жетегінде әйелдің төбеті болсаң масқарай. Атаның асқары биегің айыр бастама басқағай. Сыйласпаса әйелің басқасын алайы тастада, сыйласпаса әйелің басқасын алайы тастада. Өктімі сөйлеп әкеңе, анаңы ағылы үйретпей. Тілін тауы жай сөйле, қарт көңіні күн өтпей. Әр есікке телміретіп, атаныңды күзетпе. Әр нәрсеге ұрылып, артыңды шара сүйретпе. Әр нәрсеге ұрылып, артыңды шала сүйретпе. Үйіріп алып шарапқай, қосылып алмай санаққай. Сатып ішіп дүниеңді зар болмай ешбір тамаққай. Құтырынып қыз көресең, сумаңдай берме соңынан. Гүнәһар болып шықпағын шариғаттың жолынан, гүнәһар болып шықпағын шариғаттың жолынан. Еліктеп батыс халқынай, жын ойнау болмай кәдімгай. Аяққа басып арыңдай, саулақ салма тәніңдай. Оқсаймын деп орысқа сөйлеме қалқам орысша. Қазақтың қызы дегенге шарасатын ұшылыста, қазақтың қызы дегенге шарасатын ұшылыста. Сыпайылық сән үшін әйелді Алла жаратқан. Өнегелі болуыны ісіні жұртты қаратқан. Қайда қазақ болғаны өттігі мені азақ күн. Көбетіңдері келін бұп азғана сананы қазақтың. Көбетіңдері келін бұп айқы азғана санын қазақтың. Қасқыр Серікбаевтың сөзіне жазылған «Кәлимі ғой момындар» термесі мақамы Кеңес Әшірбаевтікі. Кәлимі ғой момындар, шайырдың сөзін аңдағын. Өткен өмір өкініш түлкі бұлан алдағын. Мәхәліне жет алмай, мен деген деді үйлер түстімін өткен бармағын. Кеудедегі шыбын жан аманаты Алланың. Өмір теңіз біз балық, әзірейіл балықшы, қабамыз бір күн қармағын. Өмір теңіз біз балық, әзірейіл балықшы, қабамыз бір күн қармағын. Бір демәрі не бері келмегендей боларсың,
ұрпағыңның қызығын көрмегендей боларсың, әзәзілдің тіліне ермегендей боларсың, дүниеге көңіліңді бөлмегендей боларсың. Айтып айтпай не керек, бір қорымның сен дағы көбейтесін моласын, кеңейтесін жобасын. Біле тұра осыны, бая жоқ жалғанның байыбына бармаймыз, шала жансар сауатпен шариғаттан сарнаймыз. Мүнәсіп бір іс көрмеген судан да тұнық жандаймыз, реті келсе ұрлық қып өтірік айтып алдаймыз. Әлсіздерге әл бітсе әл бермей кетер түбі деп түсетін торды қамдаймыз. Жаманды жаман дейміз де жақсының тілін алмаймыз, өзіміз сонда қандаймыз. Жаманды жаман дейміз де жақсының ай тілін алмаймыз, өзіміз сонда қандаймыз. Әділ айтқан сөз үшін боламыз досты көрместей, қайбаттаймыз өзгені соңымыздан біздің де өсек аяң ерместей. Күніміз жоқ өткерген болмасқа таяқ сермеспей, боламыз ау өлместей. Өлместің суын іздеумен талайдың талды өзегі, айласы жоқ ажалдың бізге де келер кезегі. Біз кеткен соң қалғандар пәленше жақсы жан еттеп бекі талай елері. Біле тұра осыны, біріңді бірің ғайбаттап күншілдік неге керек ей. Біле тұра осыны, біріңді бірің ғайбаттап күншілдік неге керек ей. Ай ей, ай ей, күншілдік неге керек ей. Ал келтілім қосылдарман кеңес бастап, әр түрлі өтер дәурен бала жастап. Көктемде күн күркіреп жаумай жаңбыр көгермес, сепсен тұқылы жер жасына жауыннан бақыр алған әрбір нәрсе көгерер. Қызыл жаңбыр жауса даста, бір тумағададан сен он болсаң да, әр қайсың отаныңа басқа басқа. Қолына білмей түннің түссе гауһар, бұл не дейді алтын бекен жезбе мысқа. Құлақ сал ал жақсылар кеңесіме, құлғытпай сөйлеймін мен емесіме. Жеткізсің әркімді де тойға бұлай, бұл тойы құтты болсын елесіме. Он саусақ тілін білер айқау, әй кәбішекті күн біліп екшектің әнін шерттім. Құлақтың тоятығын қарны бар ма, ән қылып өлең етсем жер мен көктің. Бұны да бес алты ауыз мен айтайын, көңілі қалмасын деп көпшілікті. Отырып отызында орда бұзып, атыңды біліп жүрсін ел аузы. Отырасың еш нәрсеге шаман келмей, қартайып ағарған соң сақалы мұрты. Шалқайып шаттана бер шаман келсе, қызығы бұл өмірдің бойын білмей. Келгенде ажалыңа қол ара тұрмас, тынақтап жанды қинап жиғандығым бар. Бұл дәурен ойлап тұрсам демді өтеді, келмесін келмесіне ол көз жетеді. Кел атқан бірден бірге мирас шығар, артымнан жастар өсіп ер жетеді. Жасыңнан
алдыңнан жақсы жаман қылған ісің алдыңнан ақыры шығып кездеседі. Еліңе адалдықпен қызмет етсең басыңыз есеке деп жақсы менен сұхбаттассаң деген мақал көтеріп көңіліңізді тербетеді. Анайы осы жерге келген кезде азырақ шырқамасаң нем кетеді. Әр жерде шықпай жүрсе жаман атым әйтеуір боп жүрміз ғой жаман атым. Осы мен өлеңді мен доғарайын сіздерге тілеп қалам айқын. Әй саламатым, саламатым. Көрғылы автор Дәулет Керей. Толғауы авторы Асқар Оразақын, мақамы Наурызбек Жыраудікі. Қазақта домбырасыз үй болмайды, кедейде өзге мүлік жиған байда. Ауылдың алта ұзын домбырамен айтқаннан қонақтасқан сый болмайды. Оларды барлық атам бұрадан да салтанат онсыз сауық құралам ба. Қонағың дос болса да даттап кетері домбыра ұсынбасаң сұрағандан еу. Құлағын шертпей түгіл бұрағанда шиырылып шымырқанып тұралам ба. Сиқырлы періне бойлап осы шектің бірі күліп бірі жылағанда. Ән салмас өлең айтпас шарты бардайы домбыра шертіп қазақ шалқып алмайы. Төрінде тұрсын үлай домбырасы көрінер отау үйдің қарты бардай. Ал қай жаққа барсаң туған кезігесіңі домбыра шертіп қазақ шежіресіңі. Қалсаң да жапандағы үйде жалғыз көп болып домбыраң мен сезінесіңі. Қол қалсам домбырамдай үкіленгені қаумалар тұрған мені күтіп өлеңі. Таңғалып домбырамның құдіретіне қол соғып келеді әлай бүкіл әлем. Қазіргі ел аузында айтылып жүрген әндердің бірі ақжаулықты аналарымызға арналады. Апа ән қабыл алыңыздар. Thank you.
қазадан алған масатау, бұғын сан белге батадай, өзгенің не сай кетеді. Апалар, бүгін басымыз қосылып қойған екен, мына бір керемет ауылдың алтауызын бірге айтсақ. Қазақтың қалғаны ақау керманы. Айналайын қарағым, алтыным ай, ақ жүзіңді көргенде балқыдым ай, ай. Көрмегені құбайды. Еліміздің тыныштығын, халқымыздың амашылығын бере гөр Аллахым. Ішкі даулардан, сыртқы жаулардан сақтағайсын Аллахым. Әр отбасыларына амандық, дендеріне саулық, иман байлық бер Аллахым. Осы теле арнасының шығармашылығы өркендей берсін, өсе берсін, елге осындай салт дәстүрді үйретуге Аллахым жаза берсін, дендеріміз сау болсын, халқымыз аман болсын. Аумин, Аллаху Акбар.
таң атты нұрлы жарқын таң атты алаулап жалындай. Келестің суы толқындап жатты жадырап сенің жаныңдай. Арайлым саған қараймын саған өзінде ерке сезіммен. Таң нұрым менің тағдырым едің бір келем бүгін өзіңмен. Таң нұрым менің тағдырым едің бір келем бүгін.